Түркістан облысындағы Жызақ, Жетісай, Жібек жолы автожолының келес ауданнан өтетін тұсында қатынас қиындады. Себебі аптап ыстықта жол жөнделмей жатыр. Тұрғындар шаңға тұншықтық десе, шаруалар өнімдерін өткізе алмай жүрміз деп шағымдануда. Әріптесім Айнұр Әбілқасымқызы әуреге салған жол жайын біліп қайтты. В общем, қызыл әскер жабылды, короче. Мына жағы бір 5 километр, мына жағы білмейін не болған. Жабық, короче, полный фура. Өтемейді. Бұл түнде түсірілген көрініс. Келес ауданынан өтетін күре жолдың 12 шақырымындағы жөндеу жұмыстары жүргізушілердің жүйкесін жұқартқан. Дені діттеген жеріне жете алмай кептелісе тұрса, енді бірі жолдың ойдым-ойдым шұқырларынан шаршадық дейді. Лавой сынып жатыр, машинаның фарлары кетіп жатыр. Мына диқаншылықтарымыз кете алмай жатыр, фуралар келе алмай жатыр мына жол жаман деп. Бір техника жүріп жатқан көріп жатқан жоқпыз бұл жерде. Күніге жүреміз, бір техника істеп жатқан жоқ. Құр су шашып жүр, оны да қолмен шашып жүр суды. Республикалық маңызы бар бұл жолдан тек Келес ауданының тұрғындары емес, Жетісай мен Мақтарал аудандарының халқы да күнде қатынайды. Себебі Мырзашөлге баратын басқа жол жоқ. Өзбекстан мен өзге де шетелдерге қатынайтын жүк көліктері де осы жолды кесіп өтеді. 45 градус ыстықта мына бірмен жүргеннен кейін машинаның суы қайнап кетіп жатыр. Мына үйден су алды, күніге осы. Шаң тозаңға тек жүргізушілер мен жолаушылар емес, осы маңдағы ауыл тұрғындары да түн шыққан. Себебі жөндеу жұмыстары басталғалы бері берекеміз қашып, далаға шығудан қалдық дейді. Майда тұрамыз, үйдің бәрі шаң, далаға отырамаймыз, қыр жай алмаймыз. Осы жолдың жасалады дегені бір ай болды, әлі жасалыватқан жоқ. Жұмысы жұрттың көңілінен шықпаған мердігер мекеме өкілдері болса, бәріне көліктердің қозғалысы тоқтамауы себеп дейді. Өйткені осы маңнан айналма жол қарастырылмағандықтан жағаласып жұмыс жүргізіп жатқандарын айтады. Интенсивность движения өте жоғары деңгейде, тәулігіне 11 мыңнан жоғары автокөлік жүреді. Сол себептен де бізге жұмысты толық рет атқаруға кедергісін келтіруде. Айналма жол Шардара-Жетісай тас жолын қарастырылған, ол жергілікті билік рұқсат етмей отыр. Неге? Өйткені әр өске түскен күш 6 тоннадан артық жүргізуге тыйым салынған. Аптап ыстықта жұмысшылар да күндіз 2 сағаттай демалады. Ал түнде мүлде жұмыс істемейтін болып шықты. Себебі арнайы рұқсат алмаған. Соған қарамастан алдағы 2 аптада 12 шақырымды жөндеп тастаймыз деп жұртты сабырға шақырды. Ал оған дейін жүргізушілерге де тұрғындарға да шаң жұтып, кептелісте күтуден басқа амал қалмай тұр. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.